Елімізде бірыңғай жинақтық төлемі енгізіледі. Ол жеке табыс салығы, міндетті зейнетақы жарнасы, медициналық және әлеуметтік сақтандыру төлемдерін біріктіреді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Нұржан Әлтаев үкімет үйінде өткен брифинг барысында осылай деді. Оның айтуынша, жаңашылдық өзін-өзі жұмыспен қамтыған азаматтарды тіркеу жүйесін оңтайландырады. Сондай-ақ, бейресми еңбек етіп жүрген халықтың қызметін заңдастырады. Бірыңғай жинақтық төлемі жеке тұлғаларға қызмет көрсететін азаматтарға, үй жұмыскерлеріне, сауда нысандарында арнайы орындары жоқ адамдарға бағытталған. Ал төлем мөлшері шамамен бір айлық есептік көрсеткішті құрайды. Неге ол жаңа индивидуальный трудовой договорға қол қоймайды? Немесе неге ол өзін кәсіпкер ретінде жаңа тіркемейді? Өйткені ол кейбір кезде жаңа нелердің біріншіден бюрократиядан қорқады. Өйткені төрт жерге төлем төлеу керек. Ол әр жаңа төлем әр жаққа, одан кейін соны қағаздардың бәрін артынан жүру керек. Бір қағазбен ғана төленеді. Шағын қазіргіден бірнеше рет төмен жаңағы шағын бір платеж, сонымен ол өзінің жаңағы социальный нелерінің бәрін жауып отырады.